Ханшайым ТК арнадасыздар. Иә, мен анаңыздар боласыздар, бұл Сивам және де Ляля Тока. Всем привет! Бүгін бізде Тока Бока болады. Біз көп істемей кеттік, но мен сұрап отырмын Сивамдарды. Біз көбімізге біледі, бізді ата мамаларымыз ойнатпады деп, ыстық деп. И Ханшайым Тока Мегатаун түсіру мүмкін. Ну, мүмкін. Иә. Или мүмкін емес, мен өзім де ойнауым мүмкін. Ну, мен сериал түсіремін обязательно. Ну, Біз даладамыз. Даладамыз, сондықтан бізде КамАЗ. Достар, бұл негізінде маған көбісі комментарий жазған екен. Бұл прям ертегідей болды деген, жандарым, сендерге рахмет. И, короче, видеомызды бастайық. Иә, көп созбай. Может быть, не ұйықтамайды неге мынау істеп тұр? Біз киім жуған жоқпыз ғой. Жарайды, басып кеткен шығар, иә. Өшіресің. Так, квартираны екі квартира берді. Сен қай жақта жатасың? Мен мына жаққа жатамын. Мен тоже, енді екеуміз де ғой. Ана жақта. Мына жақта да квадрат бар екен. Енді ол кішкентай болған емес пе? Иә, бұл жерде кішкентай бала тұрыпты. Может, мына жаққа қоя саламыз, мынауымызды шүйге қойса, мен ана жаққа қоя саламын. Мына Бірақ мынау еще мына компьютер не істемейді ғой. А, мына бірақтан да тағы бір компьютер отыр. Ну Бұл да. істейді. Так, бұл жерде киім бар ма екен? Так, давайте мен ана Жоқ, бұл үлкендерге екен. Ну иә, үлкендерге екен. Так, міне жерде кеттік. Тут мынау қойшы вообще. Тут не киіп ұйықтаймыз? Мы уже мынауды кие саламыз. Қыз болмасын десе. Ну ладно. Ну, саған сырт екен. Ей! Қызық нәрсе екен, ал емес қой. Мынау сенікі вообще-то. Иә. Сосын тамақ дайындау керек, иә? Иә. Мә, мен бірінші рет өзімді өмірімде бақытты адам болып сезініп жатырмын. Ну, әрине, біз бірінші рет отырмыз. Сахардан басқа алыста болсын мән бермеңіздер. Біз менің үйімде отырмыз. Сосын да ауасында. И біз мен саған бір жаман бір секрет айтайын. Ата аналарымызға айтпауымыз керек, өйткені ата аналарымыз айтты ғой үйден шықпасын деп, бірақ та біз шықтық, сондықтан ата Ей, анамызға сені, айтпайық. вообще-то мені мамам рұқсат берді ғой. Ну да, ну менікі уже ажырастық. Ну, сенікі, сен ажырастың, папаң, ну, папаң саған рұқсат берген еді ғой. Бірақ просто мамаң қарсы болған еді ғой. Есіңде ме? Иә. Мысалы, мен папамнан рұқсат алдым, просто, ну, не еді, көбінесе қалада жүре беремін деп, ну, сөйтіп айтқан еді ғой маған да, екеумізге деп. Просто сенің мамаң ғана рұқсат бермеген еді ғой. Иә. Ну, мына жақта не тамақ бар екен, көрейік. Нормальный продукты, иә? Да. Вау! Жеміс-жидек, я люблю, обожаю. Мен Тәтті екен, жеп көрші. Бір кислый сияқты, иә, компот сияқты. Да? Иә. Очень күшті. Ну, екі назда тамақ жасайық, бүгін де біз тойып келген жоқпыз ба? Иә. Бірақ анау не еді, өзімнің продукттерімді сағындым, жеміс-жидектерімді. Иә, біз уже оған үйренісіп қалдық как. Ну, бірақ та біз ол жерге ешқашан бармаймыз ғой. Ну ладно, продукт ала саламыз ертеңнен бастап уже новый. Ақшаны қаяқтан табамыз, соны ойлашы. Иә, біз даже Даже жұмысқа тұрайық та біз. Иә, даже телефон алып кетпедік. Есесіне компьютер бар соған. Телефон сатып ала саламыз. Иә, давай кет. Ертең жұмысқа тұрайық екеуміз Иә. бір жерге. Ұйықтайын мен де. Қайырлы түн, жаным. Қайырлы түн. Уә, азанда тұрады. Ей, тұр, жұмысқа бару керек қой, есіңде емес па? Иә, біз әлі жұмысқа тұрмадық қой бірақ та. Бәрі ғой. Киініп алыңыз, киіміңді тез-тез. Так, киім жинамай ақ қойсайшы. Мен Тез тамағымды ішіп алайық. Не ішемін, мен кофе ішемін. Мен чипсы жедім. Ой. Мен осындай каша не еді, қорған жеймін. Кофе ішесің бе? Иә. Отырсай. Отырға асығып жатырмын ғой, даже отыруға отыра алмай жатырмын даже. Достар, жер отырып жатырмын. Еще әшке не еді, отыратын жерде отырмыз, иә. Так, мінекей осындай жер бар. Да, біз далада отырмыз дегенде Бағжан келді, футболканы алып, өзіміз соған отырамыз қазір далада. Иә. Так, Наконец-то бос болдым ай. Менде велик бар. Ода. Что ойнаймыз так? Енді сен жиі бар, мен жиі бардым, сен уже істемегенше. Асыған деп өзің асығып, өзің кешігіп жатсың ғой. Все, А ты жумай қойып жатсың. Өйткені біз үлгермей жатырмыз. Сол үлгермей жатырмын деп жұмысқа тұрған адам сияқты айттың ғой. Жұмысқа тұрған адам асықпай, таза болып бармай ма? Онда неге ояттың, айтшы? Себебі жұмысқа қазір тұрып алған жақсы. Біз еще кеше айттық бүгін тұрамыз деп жұмысқа. Еще сағат уже бұл жердегі адамдардың барлығы сағат 7-де тұрады. Мен жуынып барамын. Су күшті екен. Мен тоже келіп отырмын. Жуынасың ба? Жуынасың ба? Давай. Так, мына жақты көріп жіберейін. О, мына жақта қала мынандай бар, мынада ақша өткізсем болатын емес па? Я, ну, ақша өткізейік. Ну да, ну осындай жинау керек еді. Мен тағы бір жерден көріп келейін, ақша бар шығар мүмкін. Так, может, так, мен барып келейін. Мына жерде болу керек ақша. Ақша жоқ екен. Ну ладно, осыны мынаны өткізіп келген де ақшаға, иә, неше ақша шығады екен? Бұдан да көп ақша шығу керек негізінде, да? Иә. Ну, болды, все. Ну, дайынсың, иә? Так, Иә. бүкіл жеріңді ашып, шашыңды тарадың, Иә. укладка жасадың, Иә. тісіңді істедің, тырнағыңды алдың ба? Иә. Жарайды, киім таза ма? Таза, кеше ғана қалдық қой. Той, не болды сонша? Бүгін ғана алдық қой. Так, достар, біз достар, мәміле біз кісідамыз. Иә. Короче, бастайық. Жүріп кеттік онда біз. Кеттік онда жұмысқа. Мен мүмкін мына ақшаны бірінші ауыстырып алайық. Иә. Жақын жұмысқа орналаспаса, үйге продукт аламыз. Иә. Үнемі бір күлімсіреп жүргенді көрмейміз ғой сен. Қош. Қоймаймын. Сәлеметсіз ба? Мына ақшаны өткізуге бола ма? Иә. Кімге берем? Маған. Алыңыз. Қазір Ақшасын маған есептеп беріңіз. Қазір күте тұрмыз. Неге заттауыңыз? Әке. Сақсына барайық. Не? Нормально. Золото, золото. Нормально. Екі корочка, ну, Не қылып тұрсың, бізде ақша бар деп тұрсың ба? Осы жердегі жұмысқа тұра салмаймыз ба? Сол. Бізге осыны ақшаның барлығын аласыздар да, и бізге тек қана карточка керек, иә? Иә. И біз жұмысқа тұрамыз. Осы жерге жарайды. Так, мына менікі вот сенде. Мына ақшаның бәрін сіздерге Каспий голдыңызда бөліп салдым. Иә ма? Иә. Келді ма? Иә. Бұл неде жалақысы енді өте қымбаттау, білесіз. Неде 500 000 бола ма? Ну, я нормально. Иә, нормально. Так, неге болып келемін? Бүгіннен бастап сен жұмыс істей керек па? Иә, бүгіннен бастап. Так, қазір так. Мен қазір кетемін да, как раз ше. Иә. Сіз менің орнымда боласыз. Хорошо. Білесіз не істейтініңізді. Ақшаны не қойып қойсаңыз да болады. Иә. Так, мен онда не істеймін? Иә. Менің жұмысым нормально екен ғой. Рассказка айтып отырасың. Ну иә, адамдарды жұмысқа қабылдаймын ғой мен ше. А мен болсам просто ақша әкеліп отырамын. Так, мен бүйтіп істеймін. Так, мына адамдарға так, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен неді Каспий голдында ақша береді де, соны қалай шығарсам болады? Ай. Ол білмейді. Ол білмейді. Мына жаққа айтасыз. Сәлеметсіз бе, қалай аударсам болады? Жарайды, қазір сізге айтып беремін. Так, міне көзімде тұр ғой, жүріңізші. Мына өзіңіздің Каспийіңіз аты жөнін жазасыз, сосын мына жақта паролін жазасыз, сосын Каспийіңіз алынбай ма, соны ойланбайсыз ба сәл? Неге білмейді деймін да. Не қағаз саған ба айтып қояйын, не деген. Анна, Не? сен жаңа бір адам келетін сияқты. Ну, негізінде иә. Ол болса екен, ол болса екен. Не, Анна, жүрші, мен сөйтемін. Не? Анау адам саған бүйтіп қарап жүрді ғой. Иә, суға. Анау адам қайда сол жақта? Анау адамды ауыстыруға болады деп айтуға болады ғой. Может, мен ауыстырып аламын ғой жұмыстан? Бәлкім, екеуміз орнымызды ауыстыра саласыз ба? Жоқ, мен уже шығуға болмайды ма бұл жұмыстан? Ну, мен адамды шыға аламын ғой жұмыстан, сен де даже. Ну, былай берсін. Нормально, ауыстырайық, давай. Давай, ертең арыз жазамын. Давай. Так. Сәлеметсіз бе? Аттарыңыз кім болады? Атыңыз. Сәлеметсің бе? Не болып тұрсың? Мен осы жерде сені жұмысқа қабылдаған. Ол тіпті мен вообще-то, мен вообще не істегім келеді, соны істеймін. Солай деңіз. Онда өз жұмысыңызға адал болып жүріңіз. Мен өз жұмысыма адал болып жүремін. Вообще не пристали мне, как дурак. Здравствуйте. Осы қызға не, осы қыз өте жұмысты жаман жасайды. Еще дөрекі сөйлейді, еще анау адамға тиісе береді. Сондықтан мен бұл адамды жұмыстан шығарғым келеді. О, ну ладно, жұмысқа шықсын қазір онда. Сіз шыға салыңыз, әйтпесе мені тыңдамай отыр. Шығарғаннан кейін бірақ. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсің бе? Сіз жұмыс бойынша сізге арыз түсті. Арыз бойынша сіз жұмыстан шығасыз. Ой, вообще кеттім мен. Енді келмеңіз бұл банкқа. Мен сендердің банктарыңға ешқандай вообще келмейтін. Онда неге келіп алдыңыз өзіңіз бірінші бастап? Кет! Кетем, кет, бара жатыр. Жауап түсті, жауап. Мынаны жауып тастаймыз. Мынаны жауып тастаймыз. Так, мына жерде ақша бар. Так, сені жауып тастаймыз. Хоппа, болды, қудым. Рахмет сізге. Рахмет. Адамдардың құжатын тастадым ғой. Так. Достар, бізде үшінші бөлім аяқталса. И, достар, біз Төртінші бөлім, кеттік. төртінші бөлім болады. Иә.